Ассалаумағалейкум, құрметті жыр сүйер қауым. Бүгінгі тыңдайтын шығармаларыңыз ақын Нұртуған Кенжеғұлұлының құлақ салып сөз тыңда атты шығармасы. Қабыл алыңыздар. Құлақ салып сөз тыңда бұл жайында ағынай, асылдау затты айтайын әрқайсысын жөнін-ай. Наз бедеу қатта күй болмас, бидай жеммен бағылмай, кезеген өркеш астау бастары талмайды жүгін-ай. Сырымаса қалыңнан жабумен белдік жазмай, құлжа мойын бөкен сан төбеттеп бақпа тазынай. Аршыл мойын сұңқарды аңға салма қайырмай, 12 түн от жағы ұйқысынан айырмай. Ақ ерек алмас қылышты құрсақтан ақынындай, тоттанып кеспес ұсынсаң қызыл басша сыйырмай. Саралатым ақ сәнді жігіт жатпасын деңде бұлай, кейсін ерлер туындай, алтын кемер айшықты сыртынан туса жиындай. Азығады осылар жаманның түссе қолына жақсыға түссе жадырар піскен сары қауындай, әр ұлттарды адам бар атағы шыққан дауылдай. Ойлаған қамқор қауымғай жаман тума таласары, сол ерлердің бағынай. Мезгілдік жерде жол жүрсе ер алмайды шаңынай, құр кеудесін көтерер белбеуін ұстап ауылдай. Сірә тума білмейді тіршілікте қадырдай, келмеске кетсең өкінер ұрып сонда санынай. Қызыл тілім сөйлеп қал, халық білер, құлыңды сөйлемей білмес сырыңдай. Жүйрікте жүйрік болмайды, думанда байрақ шабылмай. Жаңа талап жорғамын төселіп сөйлеп, мен әлі жазғаным жоқ қарымдай. Қанеки сөйле қызыл тіл өнеріңді көрем деп тұс-тұстаны жыртың. Ағылды Келесі тыңдайтын шығармаларыңыз Ақкетеш Ернияздың сөз сөйлейін бөлмелеп атты термесі. Қабыл алыңыздар. Термелеп, сөйлесем даусым кетеді, әрі қияға өрмелеп. Құлағың салда тыңдай қал, қалағандарың сөз болса сөйлемей қалар деп едің. Біздің бір тұқым ел кезек, асылдарға ой керек, шығар болмас қой керек. 25-тің күнінде боз балаға той керек, әр нәрсенің жөні бар, сұлуда қызға бой керек. Жұрттен керіп тұруға әділде түре қан керек, қанның көркін сұрасаң қара орман ел керек. Ел жабылып ішетін айдында шалқар көл керек, көл жағалай қонуға көкорай шөпті жер керек. Ел шетіне жау келсе көк бөріде ер керек, ер астына мінетін бәйгеде бермес сұр керек. Ертемен шапса кеш көзған, ылдидан салса төс тозған, озақшыл тарылан тармығын қысқада мойын сұр көжеге. Қалағандарың сөз болса, мен жырлауға құмармын. Аттан аттың есігем, өзі тарлан көк болса, ерлердің ердің есігем, айтылған сөзге берік болса, жалы бір кетсе мойнынан, арғымаға та шабылмас.
нардан туған жампыз арса кіре саралмас. Көмексіз болса ер жігіт жалғыз теңдік таба алмас. Жалғыздың ісі оңалмас, көптің ісі жоғалмас. Асыл сойдың баласы тартысқан жерде сөз табар. Жайқын жойқын жүйрік бар, бауырын жазып бір шабара. Заманда келді қырынан, қаныңды жеде бұрыннан. Сөйлеп қалған тілмен жақ тұр қалдырмай ырымнан.